Етігім де, шалбар да, бәрі кетіп қалған ба? Қарным ашып барады, қайда әлгі тамағы? Нан да маған қарамай, қашып жатыр жағалай. Шөлдеп кетіп тегі мен самаурынға келіп ем, ұстатпауға бекініп, ол да кетті секіріп. Бұл не сонда, мәні не, не боп қалды бәріне? Үйге қарай зыттым кеп, енді мен де біттім деп. Қол жуғышқа тығылдым, айғыздары мұрынның, сиялары бетімнің сабынменен кетірдім. Аямадым сабынды, барлық кірім арылды. Жүрем сатпақ-сатпақ боп, сезбей қалдым шалбарым жаныма кеп қалғанын. Самса жетті сосын кеп, «Жеші мені, досым», – деп. Көріп аппақ түрімді, нан аузыма тығылды. Кітабым да күлімдеп, дәптерлер де біртіндеп келіп жатыр жүгіре, қарап аппақ түріме. Кітаптарым қуанып, билеп те жүр бұралып. Осы кезде жаныма жетіп келді тағы да қол жуғыштай батырдың, күліп қояды ақырын. Сүйсінгеннен шаттанып, сүйді мені бас салып: «Кір кір болып жүредің, аппақ болдың, балақай. Енді екеуміз, білемін, дос боламыз алақай». Қош иісті сабынның көбігіне малындым, тісімді де тазартып, барлық кірден арылдым. тап таза боп жүргенің қандай әсем, жақсы аға. Жуынбасаң күнбе күн, ұят, ұят, масқара. Рахат қой шомылған айдындарда балықтай. Моншада да, үйде де жуынамын жалықпай. Шомыламын күнде мен, тамаша екен бұл деген. Балақайлар, бәрің де дос болыңдар суменен.